Менің атым Әсем Кендірбай. Мен бақсымын, ата бабамның қасиетін ұстап отырмын. Осы 5-6 жыл болды ұстағаныма. Жын байлаушымын, емшімін, тәуіп, тағы да енді бұрынғы ата бабамыздың емшілік қасиеті бар, жын байлаушымын. Жындарды шығару үшін сіздер марафонға кіріп, тазалану керексіздер. Менің марафоным 12 күн өтеді. 12 күн ішінде 30 сеанс аласыздар, күніне 40 минут, кез келген уақытта, в свободное время, в любое свободное время принимайте сеансы. Сонымен жолыңыз ашылады. Үйлене алмай жүрген қыздар, жігіттер, жолдарыңыз ашылып, үйленесіздер. Самооценкасы төмен адамдар, самооценкаларыңыз өседі. Кто в состоянии жертвы, тоже выйдут из этого состояния. Қасиеті бар адамдар, қасиеті бар адамдар, қасиеттеріңізді ашасыздар. Көріпкелдік, емшілік қасиет ашылуы мүмкін. Кто рисует, кто какими может заниматься, вот қолынан келетін нәрсе, любой марафонға кіресіз. Марафон өткеннен кейін жолыңыз ашылады. Вибрацияңыз көтерілгеннен кейін сізге әруақтар қолдап, қандай бұйымтайыңыз бар, соның бәрін сұрай бересіздер марафон кезінде. Содан кейін жолыңыз ашылады.